Армысыздар, оқырман! Сіздермен бірге «Сіз білесіз бе» айдары. Бүгін біз күнделікті қарым қатынаста емін еркін қолданылып жүрген орыс тіліндегі жаргондардың қазақша баламасына тоқталатын боламыз. Хорошо — жақсы, ладно — жарайды, понятно, ясно — түсінікті, кстати — айтпақшы, то есть — яғни, примерно — шамамен, свет — жарық, по крайней мере — не болса да, хотя бы — ең болмағанда, тым болмаса, серьезно — шынында, шынымен де, пока что — әзірге, временно — уақытша, желательно — дұрысы, обязательно — міндетті түрде, молодец — жарайсың, конечно — әрине, чисто — таза, нақ, подарка — сыйлық, лучше — одан да. Өз ана тілімізде таза сөйлейік.